Сәлем достар. Қалайсыздар? Бүгін ораза айт мерекесімен сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Ясин? Айт қабыл болсын. Айт қабыл болсын достар. Достар, осы айт мерекесіне орай мен Мұқашпен Ясинге сыйлық дайындап қойған болатынмын. Ясин білмейді, қазір Ясин мектепке баратын уақыт. Одан кейін мектептен келген соң бұйырса садиктен Мұқаш келген соң бірге табыстайтын боламыз. Оған дейін біздің каналымызға тіркеліп, лайк, комментарий басып отырыңыздар. Қызықты болады деген ойдамыз, достар. Және де Ясин кеше достарына сыныптағы айтқа орай сыйлық дайындаған болатын. Мен сол видеоны салатын боламыз. Оны да тамашалап көре тұрыңыздар. Сәлем достар. Бүгін бізде жаңа видео айт құтты болсын. Сол достарыма мектепке сыйлық жасаймын. Сәлем достар, қалайсыздар? Айт құтты болсын, айт қабыл болсын, ораза айттарыңыз. Бүгін Ясин мерекеге орай сыныптағы достарына осындай сыйлық жасап апарады. Өзінің қолымен кеше 2 конверт дайындаған, бүгін тағы 2 конверт дайындайын дейді. Айзере мен Айшаға дайындап қойған. Енді бүгін Аяна мен кімге? Бижан Айлинге дайындаймын дейді. Ал ендеше біз бастаймыз видеомызды. Бізбен бірге болыңыздар, каналымызға тіркеліп, лайк, комментарий жазып қолдап отырыңыздар достар. Ал ендеше кеттік, біз бастаймыз. Достар, біз мектепке шығып бара жатырмыз. Ясинге алған заттарымды қазір мектепке барып келген соң көрсетемін. Енді ораза айт мерекесі болғаннан кейін қазір кішкентай кезінен бастап соны түсіндіріп, біліп, оразаны мереке ретінде қабылдап біле берсін деп, сондай бір көңіл-күй. Керемет бір сыйлық болмаса да көңілмен есінде қалатындай болсын деп, сондай ниетте жасамақшымын. Достар, мінекей мен алған заттарым. Осындай Активиядан алдым. Мынау Мұқашқа черносливпен, Ясинге құлпынаймен, клубника и земляника дейді. Осындай Активия. Потом осындай сок, персикпен алдым. Екеуде персикпен. Потом Твикс, Ясиннің сүйікті шоколады. Твикстан алдым. Ореодан алдым. Тәттілер осындай и мындай чипсы, картофельные чипсы, короче. Осындайдан алдым. Қазір осыны пакетке салып, аған Ясинге саламыз. Қазір салайық бірге. Так, мынау Активиясы кетті. Так, сок салам Ясинге, наны салам Ясинге, потом Орео, Твикс и так. Сырма лук салайық, Ясинге лук жақсы көреді.
Ясиндікі дайын. Енді, так, мұқаштікі қайда? Мұқаштікі міне қара пакетке саламыз, осыларын. Айт мерекесі ғой, енді барынша сезіндіріп бастайық деп, осы кішкентай болса да сезінсін. Осы айт мерекесі біздің мұсылмандардың мерекесі екенін сезіну мақсатында беріп жатырған жайымыз бар. Жаңа жылды сыйлық береміз ғой, көлік андай-мындай бергенше, осы өзіміздің мерекелерімізде, айтта, құрбан айтта осылай сыйлық жасап тұруды жөн көрдік, е? Осылай 2 пакетик дайын. Қазір садиктен келеді мұқаш. Ясин сабақтан келген кезде бірге табыстап реакцияларын көретін боламыз. Ясин деген сыйлықтарын көруге асығып кеткен сияқты, өйткені мен айтып қойдым, айтпауға да болатын еді. Енді кішкене сезінсін, білсін, күтсін деп айтып қойдым да, бір жағынан сыйлық беретінін деген секілді. Мұқаш деген білмейді, ол келген кезде тоже сразу бірден сыйлығын көретін болады. Достар, міне Ясин мен Мұхаммад садиктен келді. Қазір сыйлығын бірге табыстаймыз, ал кеттік. 1, 2, 3. Мұқаш саған. Айт мерекесі құтты болсын, айт қабыл болсын. Рахмет. Аха. Мұқашы, қалар болсын, айт қабыл болсын. Келе берсін. Кәне, қала қызым. Ұнады ма сыйлық? Вкусняшки ғана алды мен сендерге. Олио. Қашақан қалай? Сен видеодан магазиннен тапқансың ба? Иә, магазиннен алдым сендерге. Бүгін айт мерекесі ғой сендерге. Иә, чипсы, сок, орео и шоколадка и Активия йогурт. Полезный йогурт алдым. Қалай Мұқаш, ұнады ма саған? Маған орео. Бұл сәнді. Кәне, көрсетші маған. Орео шақты ғой бұл. Кәне, айт қабыл болсын дейміз достарға айтам. Қабыл болсын. Аха. Рахмет. Рахмет, анасы маған. Жаным. Айт құтты болсын, айттан айтқа жете берейік. Қара Мұқаш. Марикош та сұрап жатыр. Марикош өзінің агошасын ішіп алған бағана. Бұл да сұрап жатыр. Маған да бер. Саған да береміз, я? Берсе Марикошқа да, я? Мен Марикошқа көбін беремін. Көбін бересің ба? Да, жұмыс істегенде. Ой, күшті. Ал, ішіп көріңдер. Мен Соқтан, кел соқты ашып берейін. Осындай сок алған болатынбыз. Қазір көретін боламыз дәміне. Қандай екен дәмі? Қашақан? Ясин? Бұнда кішкентайлар бар. Кішкентайлары бар ма еще? Иә. Мягктары бар ғой, получается. Персик қой, персик. Иә. Нет, өрік. Мұқаш, қалай сенікі? Алма. Алма ма? Тоже сенікі персик еді ғой. Дәмі күшті ме екен? Айт құтты болсын. Осында ұзатаңызды. Осыдан кейіңіздер. Келдіңіздер. Осыдан келіңіздер. Иә. Сау болыңыздар, достар. Біздің видеомыз ұнаса, комментарийға жазып кетіңіздер, достар. Сау болыңыздар. Пока, сау болыңыздар достар.